Алматыдағы апатқа Фоккер 100 ұшағының тазаланбау себеп. Дәлірек айтқанда, әуе кемесінің қанаттары мұздан аршылмаған. Бүгін Халықаралық авиация комитеті осындай мәлімдеме жасап, апаттың визуалды көрінісін көрсетті. Бек Эйр әуе компаниясының Фоккер 100 ұшағы жерден бар болғаны 6 метр биіктікке көтеріліп қайта қонған. Апатқа рейс алдында қанаттарының мүлде тазартылмауы себеп болды дейді мамандар. Халықаралық авиация комитеті ұсынған бейнежазбада ұшақ қозғалысының әуелі штаттық кестеге сай жүзеге асқаны байқалады. Бұл көрініс оқиға хронологиясы және қара жәшік мәліметтері арқылы қайта қалпына келтірілген. Дәл осындай ұшақ апаты Францияда да болған. Онда да Фоккер 100 ұшағы көкке көтеріліп қайта құлдилаған. Мұндай жағдай әлемдік авиация тарихында кездеседі. 2007 жылы Францияда болған апаттың мәліметтерін алып, біздегі апатпен салыстырдық. Екеуі ұқсас. Ұшырылым параметрлері бір-біріне сәйкес келеді. Дегенмен Бек Эйр ұшағы көкке көтеріле алмай, қайта төмендегеннен кейін әуежай аумағынан шығып кетіп, құрылыс нысанына соғылады. Егер әуе кемесінің жолында ғимарат болмаған жағдайда, оқиға басқаша сипат алар еді. Яғни ұшақтың қирауына бірден бір себеп осы нысан екендігі айтылып отыр. Экипаж сделал все, чтобы сохранить жизни. Штаттық кестеге сай емес жағдай анықталғаннан кейін экипаж қозғалтқыш жылдамдығын азайтады. Кейін барлығы қалпына келеді. Тіпті ұшақ шасиі алынып тасталады, бірақ жылдамдық төмендей береді. Сөйтіп әуе кемесі жер бауырлап келіп, нысанға соғылған кездегі жылдамдығы сағатына 126 шақырым болған. Мамандар экипаж мүшелерінің әрекетіне қатысты қандай да бір пікір білдіре алмаймыз дейді. Себебі олар ұшақты көкке көтеруі тиіс болды және апатты болдырмауға тырысты. Қателік сол қанаттарының тазартылмауы және жылдамдықтың тиісті деңгейге жетпеуінен туындады дейді Халықаралық авиация комитетінің өкілі. Рауан Мыңбаев, Дәурен Жұрқабаев, хабар 24.